Yer balалары Енбек сабағын оқымайтын ауыл. Көкқайнар ауылдық округінің балалары Құрал Сайманның құралаған ескі мектепте барлық пәнді бірдей меңгер алмай жүр. Ал Шу қалалық емханасында кадр жетіспейді. Өйткені ауыл мен моноқаланың санатына кірмейтін Шу қаласында жас мамандарға көмек берілмегендіктен дәрігерлер тұрақтамайды. Бұдан өзге мәселелер облыс әкімінің Шу ауданына жұмыс сапары аясында өткен халықпен кездесуінде айтылды. Әсіресе Шу қаласында қордалаған мәселе көп. Осыған орай Нұржан Нұржігітов қала бюджеті 3 есеге артқанын айтты. Негізгі мәселелерді назарға алып, керек жағдайда облыс дәрігерінен қолдау болатынын жеткізді. Аймақ басшылары мен Көкқайнар ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Ауылдық округ биыл ауыл аманаты жобасына еніп отыр. Жалпы 2000-ға жуық халық қоныстанған елді мекенде бас аяғы 7 әлеуметтік нысан орналасқан. Бірақ әлеуметке ең керек мәдениет үйі мен мектеп тозып кеткен. Күрделі жөндеуді қажет етеді. Сондай-ақ ескі мектепте құрал жабдықтың жоқтығынан ер балалар еңбек сабағын еңбектенбей өткізеді. Жиында бұдан өзге ағын су, спорт кешенін салу, мәдениет үйін жөндеу және жер телімін беру сынды мәселелер көтерілді. Аймақ басшысы ауылдықтардың талап-тілектеріне құлақ асып, жауап ларға бір қатар тапсырма жүктеді. Сондай-ақ ауыл халқына атқарушы билікпен тізе қосып жұмыс істегенде ғана нәтиже болатынын айтты. Бірақ кезең-кезеңмен жұмыстар атқарылып жатыр, кезең-кезеңмен шешіледі. Енді 100% деп бәрін шешеміз деп уәде бере алмаймын. Себебі үкімет тарапынан, себебі сіздер де осы жұмыстарға атсалысу керексіздер. Осындай форматтағы кездесу Шу қаласының тұрғындарымен өтті. Шаһардағы шешілмеген мәселе шаш етектен. Мәселен, қаладағы кәріз жүйесінің 86% тозған, электр желілерінің 70% ескірген. Шағын шаһарда 119 көппәтерлі үй болса, оның жартысы қауіпті пропан газын қолданады. Көшелердегі жарықтандыру мәселесі де өзекті. Осыған орай биыл Шу қаласының бюджеті 3 есеге артып отыр. Яғни 326 миллионнан 938 миллионға өскен. Сәйкесінше негізгі мәселелер алдағы жылда шешімін таппақ. Жиында жергілікті тұрғындармен қатар мәслихат депутаттары білім, медицина, құқық қорғау саласына қатысты өтініш шағымдар айтып, тиісті тұлғалардан жауап алды. Қаладағы өзекті мәселе медицина саласындағы маман тапшылығы. Бұл жөнінде аймақ басшысы кадр дайындау үшін гранттар бөлінгенін айтып, Шу ауданында медициналық көмекті қолжетімдету үшін ауданаралық аурухана салынатынын жеткізді. Бұл проблеманы денсаулық сақтау министрлігі көріп отыр. Бүгінгі күні Тараз қаласына баруға жіберуге сіздерді мәжбүр. Себебі маман жоқ. Біз сүйген оның сіздерге көрсетіп атқан қызметтің сапасын содан біз жоғалтып атырмыз. Сіздер сүйген бізге наразылық білдіріп атқандарыңыз да дұрыс. Сондықтан бұл жұмыс атқарылады. 2-3 жылдың ішінде бұл мәселе түпкілікті шешімін табады. Құрметті қала тұрғындары, осы жерде үлкен ауданаралық аурухана ашылады. Биыл Шу қаласына 15 дәрігер келмек. Мұны денсаулық сақтау басқармасының басшысы жиында айтты. Ол үшін жергілікті билікпен жас мамандарға жағдай жасау қарастырылып жатқан жеткізді. Мұнан соң аймақ басшысы тұрғындарды жеке мәселелермен қабылдап, арыз шағым талап-тілектерін тыңдады. Мағжан Орынбасар, Ерболат Жақа, 77 News, Шу ауданы.